Қытай билігі биыл әскери салаға бөлінетін қаржы көлемін тағы 7% өсірді. Яғни жұмсалатын шығын мемлекеттің жалпы ішкі өнімінің 1,3% құрайды. Аспан асты елі бұған дейін де әскери салаға көп қаржы бөлетін әлемдегі екінші мемлекет еді. Жыл сайын үкімет Қытайдағы ұлт өкілдері жиынының ресми өкілі Фуиннің айтуынша, ел бюджетінің өсімі мемлекет қорғанысын нығайтуға мүмкіндік береді. Бұл қадам өзге елдерге қауіп төндіру мақсатында қарастырылып жатқан жоқ. Айта кету керек, бүгінде Қытай өзінің қарулы күштерін заманауи үлгіде жасақтауға белсене кіріскен. Бұған дейін ел президенті Си Цзиньпин армия мен ұлттық қорғанысты күшейтуде жаңа технологияның алар орны ерекше екенін атап өткен болатын.